Assalamu alaikum, hurmetli körermendер, Көктөм мерекеси халкаралык айылдар күнүнө орай бүгүнкү кабарыбызды назик жандыларга арнагалы отурмуз. Студия мейманы Казакстан Республикасы парламенти мажилисинин депутаты Оразгүл Асангазы келип отур. Кош келдиңиз. Кош келдиңиз. Бағдарламамызды бастамас бурун алдын ала даярланган бейне таспамыз бар. Сол сюжетти көрүп алып, әңгүмөбүздү ары карай жалгастырсак. Көктөм мерекеси халкаралык айылдар күнү мерекесинин тарыхы тереңде жатыр. Арулар күнүн салтанатпен атап өтүү дәстүрүн туңгуш рет европалыктар 20-чы гасырдын башында калыпташтырган болатын. 1975 жылы Бириккен Улуттар Уюму 8 наурузда халкаралык айылдар күнү этип бекитти. Айыл затын куттуктоо дәстүрү күнү бүгүнге дейин үзүлмөй жалгасын тауып келеди. Биыл Гумилев атындагы Евразия Улуттук Университетинин ужуму да назик жанды әріптестерим куттуктап мерекелик концерт уюмдаштырды. Ғылым болсун, билим болсун, техникалык сала болсун. Әйтөр Her bir yerde biz ayelsiz yaşayamayız. Bir söz ben aytkanda. Sonduktan osı bugünkü jağdayda men şın jürekpen özümüzdün analarımızdı, kızlarımızdı şın jürekpen ulu merekemen kutuktaymın. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі әнші Кенжеғали Мыржықбай көктем әуендері атты мерекелік концерт берді. Кеште асыл анаға, аяулы жарға, құлпырған қыздарға әсем ән арналды. Көктем махаббат әуендері шырқалды. Әншінің әндері концертмейстер Любовь Глинканың сүймелдеуімен орындалды. Сонымен қатар Кенжеғали Мыржықбай жетекшілік ететін Кәусар мәдени танымдық бірлестігі де мерекелік көңіл күйді көтере түсті. Көктөм мерекеси биздин әйелдерimiz, апаларымыз, аналарымыздын, карындаштарыбыздын мерекеси кутту болсун. Сизди энди бүгүнкү осы студияга чакырып отурган себебибиздин өзү де өзүңүз ана ретинде осы кыздардын мерекесине бир жакшы тилегиңизди айткызап отуруп, отбасылык маселеге де бир аз әңгіме қозғасақ деп отырмын. Енді 8-ші наурыз жалпы біздің қыздарымыздың мерекесі болғандықтан қыздарымыз көп осы мерекеде гүлді көп өзіне деген жақсы ниеттерді айтылған қалайды. Ілтипатқа бөленген ерекше сыйлық алған кезіңізді еске түсіріп көресіз бе? Жақсы сыйлықты Нұр Отан партиясының ұйымдастыруыменен мына Байтерек қоры, содан кейін болашақ та оқыған студенттердің қауымдастығы жаңағы «Золушка» деген киноны «Күнбике» деп аударып қазақ тіліне өте бір жақсы аударыпты. Екі билет беріп шақырған, мен өзім екі немере қызымды алып бардым, Аяжан мен Балжанды. Сол жаңаны Балжаны бір рахаттанып анау кішкентай бетімнен сүйіп-сүйіп анау киноны көргенде сондай бір риза болып қайттық. Жердің өзін анаға тең емес, жер анамыз. Жер анамыз. Босанып жатыр ғой. Босанып, көгеріп, көкті бәйшешекте бастаған кезде. Оңтүстікке бәрі де гүлдеп жатыр қазір. Сондықтан біздің бұл ғасырға жуық Клара апамыздың бастап берген дүниесі болса да, оғанға дейін біздің ұлттық тамырымызда бар мереке деп есептеуіміз керек негізінде. Бұл мерекенің сәні де мәні де ер азаматтардың бастамашылығына байланысты болатыны белгілі. Ер азаматтардың белсенділігі қалай өзі бүгінгі таңда? Қалай байқап жүрсіз? Өте жақсы. Ең белсенді ер азаматтар менің немерелерім болды. Екі немерем сол бірінші наурызда құттықтады ау деймін, өзі қолдарынан гүл жасап, апам мен мынаны өзім жасадым, мына жерді анам үйретті, мына жерді өзім ойлап таптым деп неше түрлі қағаздан жаңағы гүл жасап. Бұл мектептерде сақталған деген сөз. Жан балабақшада ертеңгіліктерін өткізіп. Ал енді жаңа жоғарғы дәрежеде мен сізге айттым, қалай болып жатқан. Сондықтан біздің ер азаматтар қашанда ана сыйлаған. Бүгін мен өзім сөзімде айттым, еркек көктен түскен жоқ, ол әйелдің баласы, әйел жерден шыққан жоқ, ол баланың анасы, еркектің анасы деп. Сондықтан Алла Тағала бірге жұп болып өмір сүруге жазғаннан кейін өмірдің қосағы мен қосағар бірге болғаны дұрыс. Сондықтан бұл мерекеде кім анасын, жарын, қызын сыйласа, бізді сыйлағанын Алладан мың еселеп қайтады. Алладан қайтады бұның барлығы. Сондықтан әйел затын сыйлаған ер азаматтың еш уақытта басы жерге қарамайды. Әйелдер мерекесі дегеніміз айналып келгенде отбасына келіп тірелетіні өзіңіз айтып отырсыз сөзіңізде. Біз отбасы мәселесіне мемлекеттік деңгейде мән беретін елміз.
Бүгүнкү таңда елимизде отбасына арналган үлкен шаралар уюмдаштырылып, сонун баары элдин ийгилигине бөлүнүп жатır. Жылдын бир күнү арнай мереке ретинде да аталып өтүүдө. Елимиздеги отбасылык кундуктардын дарттөлүүн калай багалар эдиңиз? Жалпы биз бираз убакытты жиберип алдык. Осы отбасыга байланышты анау дедик, мынау дедик, ар ким ар түрлү өзүнүн оюн айтып кетти. Бирок Кудайга миң айтара шүгүр. Қазір жаңа өзіңіз айтып отырғандай, президенттің қасында ұлттық комиссия бар, отбасы мәселемен айланысатын. Жалпы мереке, содан кейін мерейлі отбасы деген бір керемет бағдарламамен елбасының өзі 16 отбасына өткенде кереметтей сыйлық жасап айтып отыр. Өзінің жолдауында да отбасын сақтау керек екендігін, жаңағы отбасының бұзылмағанын қалап елбасымыз. Өйткені отан отбасынан басталады. Егер әрбір отбасы өзінің жаңағы шаңырағын шайқалтпаса, өзінің ішінде тыныштық, бейбітшілік болса, өзінің экономикасын, әлеуметтік жағдайын шешетін болса, онда мемлекеттің жүгі жеңілдейді. Сондықтан мемлекеттің негізгі бағыттаудар аударататын бағдарламасы осы отбасы бағдарламасы. Бұны мектептен бастау, отбасынан бастау керек. Мысалы, кез келген атана қосылған кезде, былайша айтқан кезде мәңгілік ел құрамыз деп жатырмыз ғой. Кез келген отбасын құратын отағасы мен шаңырағымды мәңгілікке құрам деп құру керек. Сонда ол шаңырақ шайқалмайды. Оның мақсаты біреу ақ болу керек. Енді жігіт болып жүрген кезде неше түрлі қыздарды көрер, әлгі қымызды кім ішпейді, қызды кім ішеді, неше қыз өмірінен кездесер. Бірақ ақ некелесіп ата-анасының батасын алған әйел, бұл менің бақытым. Не болса да менікі деп сол шаңырақты шайқалтпауға жұмыс істеу керек. Ал кез келген отанасы тұрмысқа шыққан кезде өзінің бұрынғы үйін рахмет, бақтыңыздар, қақтыңыздар, мен енді өз отбасымды таптым. Мен сол отбасыда өсем, өнем, сол жермен болам деп алдына мақсат қою керек. Біз әрбір отбасы үйінде ұл бар ма, қыз бар ма, осыған тәрбиелеуіміз керек. 6 жастан бастасаң асасың, 7 жаста жетесің дейді. 6-7 жастан бастап бала сәл бір нәрсені түсінетін бастағандықтан сен ертең отбасыңды асырайсың, қызға сен ертең отбасыңның шырақшысы боласың деген ұғымды қалыптастырып, ажыраспау ұғымын, бірге өмір сүру құндылығын қалыптастыруымыз керек. Мінекей осы нәрсе мектепке келіп ұштасу керек. Жоғарғы оқу орнында, қоғамда, ортада, жастардың арасында жаңағы қосыла салып ажырасып кететіндерге, бір-біріне төзбейтіндерге теріс көзқарас пайда болу керек. Ол оған жібермеу керек. Мінекей біздің ұлттық құндылығымыз осылай болған. Үйленгенше құда болғанша сұрасқан, құда болғаннан кейін құдайындай сыйласқан. Қазіргі әрбір қазақтың ата-анасы сол баяғы ұлттық құндылығымызды алып келу керек. Жалпы отбасы берік болса, онда мемлекет те берік болады. Отбасын жақсылап тұрып, осы көтеріп, шаңырақты ешқашан шалқатпаудың бір ең бір қайнар көзі бүгінде не болу керек жалпы өзіңіздің ойыңызда? Кешірімді болу керек, шыдамды болу керек. Мысалы, жеке өмір сүрген жақсы. Барлығына тәуелсіз болған жақсы. Бірақ сен жалғыз жүргенде жалғыз Құдайға ғана жарасқан дейді. Сен жұптасың керек. Жұптасқаннан кейін сен кейбір құқыңды, сен кейбір неңді бөлісің керек жауапкершілігіңді. Осы жерге осыған тәрбиелемейміз. Ортақ. Мысалы, ортақтыққа тәрбиелеу. Біреудің ойын, пікірін, оның ниетін түсіну және онымен санасу. Біреудікін түсіне біліп, кешіре білу. Бұнда қазақ айтып кеткен ерлі зайыптының ашуы шаяры болады ғой, ой отбасы болғаннан кейін ыдыста сығырлайды, бәрі де болады. Сол кезде соның орнына өзіңді қойып, өзің өкпелеген жартыңды кешіріп, еш нәрсе болмағандай қылып жіберсең, онда балаң да қызың да еш нәрсені естімейді, бәрі әп-әдемі болып өтіп кетеді. Олардың да отбасы ол сенің айтқаныңнан істемейді, бала отбасынан көргенін істейді. Сондықтан балалардың көзінше біз ата-аналар осылай болуымыз керек. Енді отбасы туралы біраз айттық. Жалпы бүгінгі қоғамдағы біздің әйел адамдарының рөл туралы да айтып өтсек деп ойлаймын. Мемлекет ісіндегі белсенділігі қандай бүгінгі таңда біздің әйелдеріміздің, аналарымыздың? Адамзат бала шаралғалы бері қоғамдық сатылардың өркениетке қарай өскен сайын әйелдердің рөлі де өсіп келе жатыр. Әйелдер өмірдегі өзінің орнын алып, ол бұрында болған.
Бирок енді алысқа бармай кешегі Абайдың заманындағы жалпы остан 15-20 жыл бұрынғы әйелдер мен қазіргі әйелдерді салыстырып болмайды. Өйткені өмірге араласу, еңбекке араласу. Біз енді шетелге болғанда дамыған елдердің өзінде, Американың өзінде өткен ғасырдың алғашқы 20-шы жылдарында әйелдер сайлауға қатыспаған, дауыс бермеген. Сөйтіп олардың дауыс беруші әйелдер лигасы деген үлкен қауымдастығы құрып, солар өздерінің құқықтарын бізде қоғамның шешіміз. Бізде өзіміздің мәселемізді шешуге белсенді араласуымыз керек деп, содан барып мінекей қазір осындай дәреге. Яғни әйел мен еркек әлгі арбаның қос сөгізі дейді ғой, бірге болғаны дұрыс. Өйткені бірінің білетінін бірі білмейді, екеуі қатар алып жүру керек. Қоғамды дамыту үшін, өркениетті келістіру үшін де әйелдің де орны бар. Осы орын кейбір жағдайда мойындалмай келді. Міне қазір Құдайға шүкір өзінің ой орнын алды деп ойлаймын. Мысалы жаңа статистика бойынша біз қазір 32 елдің әйелдерін жоғарғы билікке, мынау парламентте, үкіметте, мінекей мемлекеттік хатшымыз әйел адам болып отыр. Міне осындай жағынан. Ал енді басшылықты былай қойған кезде күнделікті өнім өндіретін экономикада араласып жүрген әйелдің саны 50%-дан артық. Кез келген мекемеге барыңыз, енді білесіз, денсаулық сақтауда, білім беруде олар тіпті 89-90%-ға шейін барады. А жалпы мына экономикада, мына бизнесте әйелдердің орны артып келе жатыр. Біз енді мына мектепте жұмыс дегенде де, денсаулық сақтау саласында да, о енді мына өзіміз қызмет жасап жүрген, өзіңіз отырған мына телеарналардың өзінде де 80%-90%-ға дейін біздің қарындастарымыз, әпкелеріміз, апаларымыз жұмыс істеп жатыр, өздерін жақсы көрсетіп, басшылық жасап жатқан біздің қарындастарымыз, әпкелеріміз бар, иә. Сондықтан қазір қоғамдағы біздің әйелдердің рөлі өте жоғары деп айтсақ та болады. Солай болып та келе жатыр. Әйелдердің рөлі белсенділігі дегенде көбіне біз батыс өркениетіне басымдық беріп жатамыз. Ол рас енді қазіргі кезде. Бұл іс ұлттық ерекшелігімізбен қаншалықты ұштасып жалғасып жатыр? Мінекей бұл өте дұрыс сұрақ. Біз осы бір нәрсені ұмытпауымыз керек. Әйел мен еркек тең дегенде ол Алла Тағала жаратқанда тең етіп жаратпағаннан кейін, мысалы әлеуметтік салада біз теңесе алмаймыз. Теңесе алмайтынымыз еркектің отбасында өзінің орны бар, әйелдің өзінің орны бар. Қандай қызметке барсын, ол қатардағы қызмет пе, басшылық қызмет пе, әйел қанша қызмет істегенмен өзінің алтын босағасын аттаған кезде мына жақтағы қызмет, мына жақтағы сенің қоғамдағы орның, ролің табалдырықтың арғы бетінде қалу керек. Менің әжем ұрыс бала мен солай үйреткен. Табалдырықты аттаған кезде сен әйелсің, келінсің, анасың. Сол рөлге кір алу керек. Мына біздің қазіргі осы енді бәрі орнын алды, белсенділігі артты, өркениетке үлес қосып жатыр деп отырмыз ғой. Бірақ біз батысқа да, басқаға да еліктемей, 30 мемлекеттің ішіне кіргенде қазақтың қыздары өзінің ұлттық құндылығымен ерін сыйлаған, отбасын сыйлаған қалпымен қалу керек. Жаңағы үйдің ішінде қанша еркіндік, қанша мүмкіндік бергенмен әйелдің өзінің моральдық орны бар. Ол жаңағы еркектің бетінен алмау, еркекке жаңағы жағдай жасау, оның отбасындағы ұйытқы болу, ұлдың қыздың тәрбиесі ананың мойнында, сол жердің ішім жемін ұйымдастыру, ағайын туыс жекжатпен қарым қатынас, бұның барлығы әйелдің, дастархан әйелдің қолында. Осыны ұмытпау, дастарханның жайылуын, қонақтының болуын, ер азаматының беделінің жоғары болуын, ағайынның арасындағы абыройын, ұжымының арасындағы абырой, осының барлығын әйелдер ойланып отыр. Қазір осы жағы айтылмай қалады да, тек теңбіз деп. Ол тең болатын жер бар. Ол қоғамда, ол сенің жұмыс орныңда, ал енді отбасында сен еш уақытта ер азаматымен, тіпті сен одан артық қаражат тауып жатсаң да онымен теңес. Ол теңесе алмаймыз, Құдай теңестірмеген бізді. Осыны қыз кезінен біз қыздарымызға айтуымыз керек. Сен мына біздің үйде қонақсың, ертең өз үйіңе барасың, сол үйдің жауапкершілігі, отбасының шайқалмауы сенің мойныңда. Біз соған қыздарды дайындауымыз керек. Тәрбиесін дайындауымыз керек. Қыздың ана болуға, оның менің жаңа Балжан деген немерем, үлкейгенде сен кім боласың десе, мен ана боламын. Мен тәуба деймін.
Өйткені ол менен көріп отыр, өзінің анасы, шешесінен көріп отыр. Анау кішкентай ғана 3 жасар немеренің аузына Алла Тағала сол, мен ана боламын дейді. Мінекей, біз туылған қызды мен ана боламын, мен біреудің келіншегі боламын, келіні боламын деп, одан кішіреймейді. Неғұрлым отбасында әйел кіші болған сайын бір бақытты етіп, бала жаңа үлгілі тәрбиелі бала тәрбиелеген әйел ол еш уақытта іш нәрсені, ол қызмет істемей-ақ ешкімнен кем болмайды. Енді Құдай бұйырды қызмет істеп жатырмыз. Ал енді әйелдің қызмет істемей-ақ, кез келген қызмет істеген әйелден қоғамға, экономикаға қосатын үлесі көп. Отбасының бақыты әрине бұл ана мен сол атаға байланысты екенін оны біраз жеткіздіңіз ғой деп ойлаймын көрерменге. 20 жылдай уақыт бұрын бір қолыңызға қалам алып, керегем саған айтам, қызым сентің да, оғым саған айтам, ұлым сентің да деген мақалға жүгініп бір үлкен бір отбасылық бір әдемі дүниені өмірге келтіргенсіз. Жалпы осы кітапта не айтқыңыз келді? Қыз баланың бойында сол әулеттің, сол ауылдың, сол қағамның абыройы тұрады. Сол қыздың абыройын сақтау әр бір отбасының мүшесіне, ағайынға, туысқа бәріне сын болады. Біздің ата-бабаларымыз осыны оқыған, қызға қырық үйден тыю деген, қала берді есіктің алдында күңнен тыю деген. Сондықтан қызды, қыз ретінде бағалау біздің азаматтардың бойына сіңген құндылық. Осыны ұмытты менің кей замандастарым. Өмірде әртүрлі жағдайды естідік. Міне сол кезде мен жанайқайым еді жазған. Ер азаматтардың қызға деген көзқарасынан қоғамдағы тәрбие қалыптасады. Біздің ұлтымыз солай тәрбиелеген. Мынау даудың ең көбісі осы қыздың абыройымен болған. Сондықтан менің ол мақаламда сол айтылған. Қызды көздің қарашығындай сақтап, құтты орнына қондыру. Егер біз қыздарымызды сақтай білсек, біз мынау түрмеге жабылып жатқан балағатқа толмай, балағатқа толар толмастан жалпы өмірге келгенде Алла Тағала ер азаматтардың жаугершілікке басқаға баратынын есептеп 100 мың, 150 мыңға шейін ұл артық туылады. Әр жылдың статистикасын қараңыз. Ең аз болғанда 70 мың бала, ұл бала артық туылады. Бірақ біз сол ұл баланы сақтай алмаймыз. Ол бала я наркоман болып кетеді, я төбелесіп кетеді, я қамалып кетеді. Осы мектеп жасының өзінде де жан балаларды қамайтын жеріміз бар. Мінекей біздің ұлттық құндылығымызға осы сәйкес келмейді. Біз қызды да сақтай алмай отырмыз, ұлды да сақтай отырмыз. Қызды сақтай алмағаннан балағатқа толмай некесіз өзінің замандасынан, өзінің ағасынан, өзінің ұстазынан болып жатқандар. Бұл біздің ұлттық құндылығымызға жат нәрсе. Осыны тоқтатуымыз керек. Екінші жағынан біз пәлен қыз бойдақ, ойбай бойдақ қыздар көбейді бірнеше жоқ. Сол бойдақ қыздың заманысының бәрі түрмеде тоғытылып отыр. Мынаны азайтуымыз керек. Біз солар түрмеге жібермейтіндей отбасылық тәрбиелі, мемлекеттік тәрбиені. Жалпы біз неше түрлі бағдарлама қабылдаймыз? Білім беруге, тәрбие беруге бізде бірде бір бағдарлама жоқ. Жалпы ұлттық құндылыққа негізделген ұлттың ұлын ұл қызын қыз ететін тәрбие беретін бағдарлама жасап, мынау ақсақалдар алқасы деген бар, аналардың неше түрлі қазір қоғамдық ұйымдар бар, осылардың айланысатын нәрсесі осы болды. 20 жыл бұрын жазған дүниеңіз бүгінгі күннің мәселесін қозғап отырғанын көріп отырмын. Ал бүгінде не жазып жатырсыз? Сол одан еш жаққа айнып шыққан жоқпын. Өйткені ұлттық құндылық деген қазір отбасы. Менің осы кейіннен осы екі кітап шықты, ол екеуі де менің газет журналдарға берген сұхбаттарымды жидық. Менің беретін сұхбатым бәрі осы тақырып болады. Өмірдегі ең бір менің хоббиімді, өмірдегі осы бір тамаша дүниелерді байқап білуімде осы кітапты көп оқудан деп жазыпсыз бір жерде. Сол өзіңіздің хоббиіңіздегі жалпы оқып жүрген соңғы кезде кітаптарыңыздың бүгінгі қыздарымызға, отбасына сол қай кітапты айтқан болар едіңіз? Осы кітапты оқыңдар, осы кітап жақсы жазылды, осы жазушының дүниесі сіздерге керек деп. Біз енді осы не қылған кезде, ағаңмен кездескен кездегі оқыған кітабымыз Әзілхан Нұршайықовтың «Махаббат қызық мол жылдар». Мысалы, біздің замандастарымыз сол кітаптан тәрбие алды деп ойлаймын. Бүгінгі осы мереке қарсаңында аналарымызға, әкпелерімізге, сіңілеріңізге, қоғамда жүрген өзіңіздің әріптестеріңізге тілегіңізді айтсаңыз. Енді дәл қазіргі заманның қыздар біз өте бақытты қыздарымыз, бізге дейінгі аналарымыз армандаған қолы жете алмай кеткен
Biz енді білеміз ғой, мысалы, елдің тәуелсіздігі үшін күрескен аналарды, өзінің махаббаты үшін күрескен аналарды, тіпті кешегі мынау екінші дүниежүзілік соғыстағы Мәншүк Әлияны, кешегі желтоқсандағы Ләззатты дегендей, осы аналардың барлығын көксеген заманда біз өмір сүріп отырмыз. Сондықтан біздің аналардың тілейтініміз бір-бірімізге елде тыныштық болсын. Отбасымыз аман болсын. Кез келген отбасының шаңырағы биік, керегесі кең, босағасы берік болсын. Аналардың армандайтыны осы. Ойдағы түздегі ұл-қызым аман болсын, сол елдің алдына шыққан азамат болсын дейді. Сондықтан аналарға алдыңыздағы балалардың рахатына бөленіп, келер жылғы наурызға шейін шат күлкіменен балалардың қуанышына тоймай жасай беріңіздер деген. Құрметті аруларымызды халықаралық әйелдер күнімен тағы да бір мәрте құттықтай отырып, бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Бүгін бізде қонақта Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаты Оразгүл Асанғазы болды. Естеріңізге сала кетейін, бағдарламамызды bmtv.kz сайтынан да көре аласыздар. Келесі бағдарламада кездескенше, сау, сәлемет болыңыздар.